Тұрдым о. Грек шайқалыпты ғой. Қазір там бәрін алайын қазір. Сосын бәрі бір видео түсірмедім, бір идея жоқ та бір. Вот что. Грекаң жайқалыпты ғой. Грекаң жоқ. Грекаң жайқалыпты ғой. Ей, житель, не алып жинайсың біздің грекқа ғой. Жинай берсін. Ей, жинаңдар, ей, жинап болғасын, ей. Ұятсыздар, бетсіздер. Не, бір ұсыныс болып тұр да. Қандай? Мен видео видео бастап. Менде просто креатив тұр да, түспей қалады ғой маған ше. Саған бір нем болып тұр да, ұсынысым. Қандай? Житель, мә, екі пышақ. Мә, житель, екі пышақ. Ой, еп. Екі пышақшы. Қандай? Қандай ұсыныс сенде? Кетіп бара жатқан емес, айтайын ба? Иә. Қазір видео бастап көрейін, сосын айтамын. Мен де видео бастап жіберейін онда ше. Қоя тұрсын. Мен де видео бастап жіберейін. Хей, ассалаумағалейкум достар, сізбен Ерасыл KZ. Менің қасымда Жансер достар. Хей, бәріңізге достар, сіздермен бірге мен Жансер, что там, қалайсыздар достар? Саған ұсынысым болып тұр, Мына маған ұсыныс болып тұр дейді. Қандай ұсыныс екен түсінбей жүрмін мен қазір. Короче, 24 сағат ядыш, короче, достар, мұны қазір... Қоя көзім ашайын деп тұр ғой. Қоймай, боқтаған сөз. Ядыш, ана видеоға күшті болады. Бопты, бопты, видео болса болды. Мен де видео түсіріп жатырмын, как раз кет. Ал кеттік анда. Не істейтін ал бірінші? Көзім ашайын деп. Қойма, айта бермеші өйтіп. Короче, кеттік. Не істейміз енді? Мен деген қазір айтам. Ақша берші бір, 2 стак изумруд берші. Мен мыналарды айтпақшы, 2 салып келші ме? Ойбай, бір кам, не, уголь берші. Вау, достар. Ашым, толып тұр екен ғой. Үйге салып келейін ба? Иә, салып кел. Короче, достар, бүгін маған Айшуақ иә дейді. 2 изумруд тауып алдым, бірақ ше, жақсы, жақсы. Жителдермен саламын ше. Не істеймін енді, қазір Айшуаққа барып келейін. Вот что там житель? Аласың ба, аласың ба, алмайсың ба, аласың. Так, Айшуаққа нан беремін. Изумруд қана. Что там Айшуақ? Е, болдың ба, салып? Иә. Кеттік. Маған тағы да... Так, так. Маған... Так, так. Үй соғып берші, үй. Тағы да. Қалай соғып? Креативім бар ғой. Кішкентай болсын бір маленький, мынандай болса болды. Қазір кеттік көрсетемін. Хотя онда маған су берші, шөлдеп тұрмын. Кола ма берші? Кола? Иә. Так, кола. Порти бересің дейсің да? Пепси. Қумай, пепси. Фанта бер, фанта. Фанта, фанта, фанта. Мына фанта. Бәсе. О, пот кеттік. Бутылканың ішінде банкалар. Кеттік. Ой, ой. Ана, қансыз Кока-Коланың ішінде сондай бар еді ғой, сондай ғой. Маған тағы да бересің. Не бересің? Қазір, қазір ойланайын. Не берейін? Қазір кет. Так, маған бересің. Короче, қазір достар, одан бір сұраймын. Так, бір задание қояйын, иә? Мэрдің үйін жар. Ауылдан қойып жіберер ғой. Жоқ, мэрдің үйін жар. Жөндеп береміз болады. Мэрдің үйін жар. Қой, ауылдан қойып жібереді екен. Так, ма, я дейсің ғой, иә? Иә. Бар онда. Қайсысы мэрдің үйі? Мынау ғой мэрдің үйі. Ауылдан қойып жіберер, мынау. Мен көршімнің үйі ғой, ол тупой. Ева, мэр ауылдан қуады ал енді. Ол. Ей, жармай, Айшуақ. Ей, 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 өзім төлеп берем. Телевизордан кесір, 24 сағат я деп жатырмын. Кешір. Мен ғой ойнайтам дейсің ба? Ә? Ә, мен ғой ойнап айтам. Жөндеп бересің бе мына? Жөн, жөн, жөн. Жөн дейсің ба осыны? Ойбай. Короче, Короче, жөндеп бер, иә? Аха, болды. Дұрыстап қой. Иә. Жөндеу керек болды ғой. Өмірдің бәрі жөндеу, жөндеу деп. Жөнде, давай. Жөндеп білмейтін едім де. Үйреніп кеттік қой. Болды, жөндеп біттің ба? Иә. Е, мен! Мен үйімді жөндеп бердім. Ана тұр ғой. Болды. Болды, кеттік. Қалай екен? Өзіңе тұзақ құр да, так, бір жительдің үйіне тұзақ істе. Жительдің үйіне істеуге қал. Істегім келіп жүрген. Жительге қазір сол Мынау екен ғой, мә. Житель, мынау, мынау, қазір күт, күт. Жоқ, бір жительге камера берем да, е. Сол камера, сосын сол жительдің үйі қайсы екенін сұра да, сол үйге сандық қой да, астына тентек қой да, істей бер. Давай. Так, камера берем. Дай, бұл. Міне. Ей, ол кімнің үйі екенін білмейсің ғой сен. А, тоқта, кімнің үйіне істеймін? Давай, тентек қой жер, мені босат. Мына тасты сындырып жіберші. Ей. Қамалып қалдың ба, міне? Осы үйге, ей, Мен жер, кіре алмай қалдым. Бұл үйге сен ақ қойшы. Так, біреуден үй сұрап ал. Қазір, кет, кет, жителге. Кет, ана жақта. Ей, житель, сенің үйің қайшы? Е, ана кузнецаның жанында ғой. Бір кіріп шықсам болады ма, анандай кішкене ше, көріп ше? Иә, болады. Жүгіріп бер. Бопты, мә. Кеттік. Болып кеттік. Ішіне не Бердім, а? А? Ішіне не сап кетейін? Ештеңке салма. Бір ештеңке салма, тұра берсін. Болды, кеттік. Кеттік, кеттік. Житель. Житель. Міне жоқ. Житель, мә, анау камераны ұстай тұршы. Бопты. Не істеп тұрады олар? Менің үйіме. Что за сундук? А, TNT! Топыр! Менің үйім, қайран үйім. Е, жүніп, жүніп беріңдер, ей, беріңдер. Ей, айшуақ, как делить? Ей, айшуақ, жүніп бер үйімді. Я. Я. Жүніп бер. Делинге 24 сағат я деп отырған мен Е, кешір. жоқ, е, бұған бар, жүніп бер. Иә, Мен кеттім онда. Қасқа үй жөндеп бермейміз ғой. Короче, достар, мен қашып кеттім. Житель не болады екен? Ана тұр ғой житель, еп. Короче, достар, анау жаққа күшті пранкшы. Ай, ебать, житель. Кетіп дос. Ана кімге? Ойбай. Алдынан шыққан не? Е, анау үйді айшуақ жөндеп жатыр, тез көмектес. Қоя тұр. Жоқ, айшуақ жөндеп береді. Е, ұрған не? Е, қойшы. Ебать, короче, достар. Қалай жөндеп жатсың ба? О, молодец, үй соғудан бірінші орын екенсің ғой. Жөндегенімше жөндедім ал. Молодец. Короче, достар, күшті болды. Менің градкамададым болмапты. Молодец. Енді тағы да не қойсам болады? Болды, жедел жөндеп бер. Болды, екен, көрем. Жөндеп береді, короче. Иә, болды, болды. Кеттік. Айшуақ. Айшуақ. Тағы да задание бар. Сен әдемілеп кетіп барасың ғой. Кеттік. А, тоқта, тоқта, мына жаққа. Иә, иә. Так, тағы да, достар, не қойсам болады? Короче, болды, видеоны аяқтайық. Күшті болды. 24 сағат болған жоқ қой әлі. Білем. Короче, нормально, көп болды негізі. Өзіме ұнады. Сіздермен болған Ерасыл Кизет. Сау саламат болыңыздар.